Назарбаев зияткерлік мектебінде білім беру саласы қызметкерлерінің дәстүрлі тамыз кеңесі өтті. Осымен 4-ші жыл ұйымдастырылып отырған бас қосуға облысымыздың түкпір-түкпірінен 600-ге жуық мұғалімдер қатысты. Кеңесте жалпыға бірдей жаңартылған оқу бағдарламасы мен жаңа әдістемелер таныстырылды. Павлодардағы Назарбаев мектебінде тамыз кеңесі 2015 жылдан бері өткізіліп келеді. Оның басты ерекшелігі пәнаралық сабақтастықты дамытып, жаңа педагогикалық әдіс тәсілдер бойынша өзара кәсіби тәжірибе алмасу. Жиында аймақтан келген ұстаздар балаларды оқытуға қатысты өзекті түйткілдерді талқылап, қолданысқа енгізілетін жаңа оқу бағдарламасымен танысты. Бүгін республикалық тамыз конференциясының секциялық отырысы болып жатыр. Қазіргі таңда мектепте 600-ге жуық облыстың ауыл жақтан келген мұғалімдер түгел 18 пәндік шеберлік сағаттарға және 4 мына клилит ағылшынша сабақ беру семинарларында қатысуда. Орта мектептер үшін жаңартылған білім беру мазмұны бойынша кітаптар жасалған. Оларда әртүрлі мысалдар, тапсырмалар мен ұсыныстар бар. Ұстаздар мен балалардың ыңғайына қарай бұл кітаптардың мазмұнын түсіну қиындық тудырмайды. Назарбаев зияткерлік мектебінің мұғалімдерінің айтуынша, бұл семинар басқа ұстаздармен тәжірибе алмасуға өте ыңғайлы. Қазақ тілі пәні бойынша оқушының ерекше әлемге көзқарасын, өзінің функционалдық сауаттылығын дамыту үшін біз әдеби шығармалармен, әлемдік классикалық шығармалармен байланыстыра отырып, оқушының танымдық көзқарасын дамытуға тырысып жатырмыз. Саналы күндерден кейін тың серпіліс, жаңа талаптар анықталған оқу жылы басталады. Әр істің өз іргетасы бар дегенде, әр жаңа оқу жылының өз жоспар жобасы болуы заңдылық. Осыған орай қазіргі кезде білім беру жүйесінде жасалып жатқан реформалар барлық деңгейлердегі білім мазмұнын жаңартуға және өсуден тұрақты даму кезеңіне өтуге бағытталған. Аслан Ертісбаев, Анатолий Классен, Ертіс Ақпарат.